Сен не істеп жүргенді білесің бе өз? Әлібекті жарға жықтың, аяғынан шалдың. Біреу құмар ойына қарсы күреседі, ал екіншісі істеп жүргенің ау. Маған ақша керек болды. Ақша! Көлікке не болды? Жөнді тұрған жоқ қой, солай ма? Сені бар ғой. Сені әскерге жіберу керек еді. Да, Игорь Алексеевич, извини, дорогой, не совсем удобно. Что? Ах, занял, значит. Сегодня, сказал, вернет. А, не, не переживай, я сейчас верну. Не-не-не, у нас как раз по этому поводу разговор. А на что просил, не говорил? Для проекта, значит. Я перезвоню. Енді мен тыңда. Не болған бәрін айтасың? Кімнен қанша алдың, кімге қанша қарызсың? Бәрін айт. Ақшан бәрін қайтарам. Көліктің ақшасын өтейім. Бүгіннен бастап менен де, барыңнан да көлікте ақша алмайсың. Дымды алмайтын боласың. Білдің бе? Мамандығың бойынша жұмысқа тұрасың. Және мен айтқан жерде жұмыс істейсің. Шартым сол. Және тағы айтарым. Кейін кеттік. Кешеде кеш келдің. Киноға барамыз ба деп ойлап едім. Байланыста болуым керек. Киноны үйде де көруге болады. Бір жаққа шықпаған көп болды. Шығып жүрсің ғой, йогаға барасың, кафеден шықпайсың. Мен екеуміз жайлы айтып тұрмын. Алло. Иә. Істептісің сен? Сен басқа елдермен кездесіп жүрсің бе? Немене? Қайдаға ел? Ана Қадырхан деген саған жеңгетайлық істеп жүр ме? Қайдаға Қадырхан, не оқыдың сен? Айт қазір. Әйтпесе мен әкеме телефон соғам. Қайдаға ел? Жұмысқа байланысты хабарласып жатыр. Әкең де, сен де бұл нәрсені білмеуің керек. Криминалмен байланысты адамдар. Сенбеймін. Балаларың өзің аман жүрсін десең, үндемей тыныш жүргенің дұрыс болады. Не жасырам сені? А? Міне қара, бәрін көрсетіп берем. Бизнеске қатысты келісім сөздер жүргізу. Міне ақша аудару. Не бар басқа? Кешір. Кешір. Ерінде. Атым Ержан, жасым 19-да. Бүгін ақша тіккен жоқ. Сәлем, Ержан. Бүгінгі жетістігім, төсегімді жинап, тісімді тазалап үйрендім. Бұны бұрында істей алатынмын, бірақ... Ақша тікпеген адамға бұның барлығы күлкілі болып көрінуі мүмкін, бірақ... Тәуелді болғаннан бастап осындай... Қарапайым дүниелерді ұмыттым. Тамақ ішу, ұйқы, оқу, дүкенге бару, достармен қыдыру. Бұның барлығы маған маңызды емес болып көрінетін. Мен тек ақша тіккен кезде ғана өмірге деген құлшынысым артатын. Қалай болды? Қашаннан бастап ойнай бастадыңыз? Мен
басында ойнамайтынмын, тек жұмыс туралы ұсыныстар түсетін. Мен программистпін. Ақ хакерлер тобында онлайн казиноның хабарландыруын көріп қалдым. Сайт кодының осал тұсын табу керек болды. $1000 көрейік. Студенттер арасында осылай қосымша табыс табатын. Ал мен болсам, болашағы бар программистердің бірі едім. 14 жасымда экстерні мектеп бітірдім. Жоғарғы оқу орнына түстім. Бостон, ақшты таңдадым. Оқу бітіріп Қазақстанға келдім. Қайда барсам жолың ашық сияқты көрінетін. Мен барлық тапсырманы оп-оңай орындайтынмын. Маған бұл спорт секілді көрінетін. Басқа хакерлерден озу, код қатесін табу, үлкен бәсеке секілді. Мен жазған бағдарламалар онлайн казиноны жеңуді мүмкін емес ететін. Мұны қалай түсінуге болады? Ойын иесі ешқашан ұтылмайды. Ары қарай не болды? Код қателерін дұрыстап ақша таптым. Сосын менің өмірім қара құрдымға кетті. Костя! Не болды? Жалғық бүткен болсам ба? Мен саған айтам, бұдан да көп ақша табасың. Дұрыстап түсінбеш. Сен басың бар жігітсің ғой, алған бірінің пайдасын көресің. Біз саған ақша төлеп отырамыз. Қалайсың да? Кодтар білесің ғой, иә? Иә. Бақтар түзетіп отырасың бұл. Мықты көкен бар. Иә. Ол ақша тігіп ойнайды. Достары да сондай. Бар болғаны біз оларға кодтарды бұзып, ұтылмайтын жеңістер ұсынып отырсақ болды. Тапқанынан беріп отырады. Түсіндің ба? Иә. Идея қалай? Бір ақ айдың ішінде бай болып шыға келеміз. Миллионер атанамыз, миллионер. Сен оқыдың ба? Не үшін оқыдың? Не үшін диплом алдың? Алған білімің пайда келмесе, қазіргі уақытта ешқандай да қажет жоқ. Біліммен ақша табылмасаң, дымға да қажет емес. Ойлаш, бір күні кіп-кішкентай конторда кондиционер жөндеп, принтер шұқылап отырасың. Иә, дұрыс айтасың. Менің қасымда Илон Маск, Билл Гейтс дегендер кім? Абай, қайдағын айт, басымға тұрмаш. Сен болмағанда қара, 10,000 көтеретінем қазір. Мен де саған айтып отырған осы ғой. Сен де мықты, сен де жылдамдар көп қазір. Мен саған айтып мықты идея ұсынып отырмын. Ойланып қараш. Қайдағын айтпаш. Мына кодты бұзып, қорғанысты айналып өту мүмкін емес. Басқа амал бар шығар? Бірақ... Иә? Вилка жасап көрсек. Қалай болар? Вилка деген ол тақ? Қара. Вилка деген қара. Ол әр түрлі аккаунттардан, әр түрлі онлайн букмекерларда бір ойынға ақша тігу. Коэффициенттері әр түрлі болады. Содан? Негізі есептеп шығаруға болады. Таза математика ғой. Дұрыс айтасың мен. Не үшін оқыдым, оны пайдаланбасам. Істегеніміз дұрыс емес сияқты. Себебі бұл алаяқтыққа жатады. Ой. Ұсталып қалсақ? Ұсталмаймыз. Өзің ойлаш, көкелерімізге де өзімізге де ұнайтын бір нәрсе істейікті. Миллионер атанамыз, бауырым, түсініп тұрсың ба, миллионер.
екенін біліп отырды. Фарт жоқ екенін түсінді. Кездейсоқ, еш нәрсе жоқ. Бұның барлығы жай ғана бағдарлама. Ұтып алу өте сирек кездеседі. Ұтқаның ұтылғандармен толып отырады. Өзім сол қорыққа түсті. Он минут үзіліс. Жарадың? Шеф сенің бұндайды күтпеп еді. Рахмет. Ол кісіге оны айтынын білдім. Шеш. Айтпақшы, журналист қыз қайда? Аты Алина меді, көзге бірден түсетін сүйкімді қыз екен. Журналист емес негіз ол? Маған қарзы ғой. Қарзын осындай тапсырмалармен орындап жүр. Лағабат Алина, шын есімі Әсел. Қайырлы күн, Болат Ғалимолдаұлы. Я, әрине. Жоқ, ешқандай қиындық жоқ. Айтсаңыз болды, бәке. Сіз дегенде ішкен асым жерге қоям ғой. Жақсы. Жолғамыз. Қиын бірдеңе болып жатыр ма? Қайнатам ғой, тағы біреу жұмыс қалсын деймін. Құдамның інісі, нағашымның бауыры, қордайдағы жиенім деймін. Көп қызамай зейнетке кетеді ғой. Жақында Кипрге біраз ақша кетеді. Егер бәрі ойдағыдай болатын болса, ұқсас екі сайта шығамыз. Саған болмыз. Жақсы. Қазір тыйым салынған 28 желі тексеріліп жатыр. Лицензиясы шетел букмекерлерінің интернет ресурсына тыйым салу бағытында. Сен жұмыс істедің? Жұмыстан шығу туралы арыз жазамын. Лудоманияға қарсы тұру заң жобасы тобында жұмыс істеуге хақым жоқ деп санаймаға. Не керек? Ернияз, білесің ғой. Қалет болып тұр. Жұпышы, өтінем, Ернияз. Өтінем, кішкене ғана берші. Ернияз, өтінем, кішкене ғана берші. Кішкене ғана. Ернияз, айтпан бәрін сен, айтпан бәрін сен. Кішкене ғана берші, кішкене ғана берші. Өтінем, тікірек берші. Маған анау ауылдың баласы керек. Өтірек білмей қалмаш. Самат алып кейін бол. Аты Қайсар. Әлде айналшықтап қасынан шықпай жүрген байқамайды дейсің ба? Соған барасың, бізге жұмыс істеуге көндіресің. Ернияз, ол әлі бала ғой, бала емес пе? Енді мен де айтып тұрғаным сол ғой. Оны бала деп ешкім ұстамайды. Ұстаған күннің өзінде бізге бәрі білеміз. Мен оны істей алмаймын. Мен жарап бәрін түсіндім. Түсіндім бәрін. Маған тек кішкене ғана бер жеріңіз. Айтқан бәрін істей. Айтқан бәрін істей. Маған кішкене ғана бер. Не істейсің? Қалай өндіресің? Бәрі-бір. Өтірік бірдеңі ойлап тап. Басқа саған ешкім тегінен тегіңіз көрс бермейді.
Жаңадан келген Мансурмен танысайық. Жай қалсыңыз. Жаңадан келгендерге бәрін айтып міндет емес. Ержан. Ары қарай кеттік. Ержан, әңгімені жалғастыра беріңіз. Ол кезде ойын құмар болам деп ойлаған жоқпын. Бұл бәленің басы ғана болады. Саған керек. Үлкелер өте қатты ренжіп жатыр. Ақшасын алып, ұтасын деп жатырып кетесің. Жоқ, қандай ақша, мен ешкімге ақша алған жоқ. Шын айтам, ешкімге ақша. Тұрсын. Абай ақша тіксе ұтады деп, айтсын 10 миллион. Абай. 30 көтереді деп айтсын ғой. Құм бар, 30. Құтың ба? Екеуіңіз ғана қалды. Қалай, мастар жұнап атыр мұ? Құрмет көрсетпей амандастым. Атым Мансұр. Ержан. Танысқаныма қуаныштымын. Сенің айтқан оқиғаң жынды екен? Патыс, патыс десе болады. Сен сонда досың лақтырып кеткен бе? Көке мөке болмасын деп келіскен сияқты едіңдер. Солай болады деп ойлаған, ал ол болса басқаша ойлаған екен. Көкесі мен қойған вилкаға қойған. Сөйтіп ұтылып қалған. Мәссаған. Сосын? Бандиттермен қалай шештің? Қалай-қалай. Үйім саттым. Қаз жатақанада тұрам. Осында келдім. Қызықсыңдар бәрін. Неге мына жерге келдім? Неге? Жолы болмаған біреулер әйтеуір. Ойнағаныңа қанша болды сен? Ары кетсе, екі апта болған шығар ойнап жүргеніме. Мұнда ұзақ уақыт болмай мен. Көлігімді ломбардқа өткізіп тастадым. Әкем қайтарып алды. Мен мына жерде қалмаймын. Ойнамаймыз деп бәрі айтады. Кез келген уақытта қойып кете аламын деп ойлайды. Менде де сол. Мысалы, темекі шегетін адам, ішімдікке салынған адамның айтатыны соңғы рет. Бірақ соңғы рет деген жоқ. Барлығы қайтадан бастайды. Үзіліс аяқталды, ішке кіреміз. Мүмкін Мансұрдың бізге айтатын әңгімесі бар шығар. Мен мұнда кездейсоқ келдім. Маған көмек қажет емес. Картан бұға тап тастапты. Сарик! Қалай жағдай? Болат. Не тірлік, не жаңалық? Жақсы бір, аманшылық. Жақсы ма? Ернес, сен мен сөйлесуге келбедім, алдында жұмыс тауып берем дедім. Де оған санап болғаннан кейін балаларға барып береді ма? Не басқа шөлек қалдым ба не? Мен де осылай жұмыс істеймін ба? Жоқ, бауырым. Сен менің ішімдегі тәуірімсің ба? Саған нағыз жұмыс бар. Әлдене маған, сенбейсің бәне. Сенем,
алдында қарызға ақша алып едім ғой, соны қалай қайтарамын деп кішкене. Жоқ, оны ұмытасың болады. Бір бауырым бар. Саудамен айналысады. Фура кеме жатыр. Жұмыс бар негізі. Қандай жұмыс? Не істеу керек, Ерназ айтшы. Жоқ, сен қорықпа. Елдің көзінше айтқым келіп тұрған жоқ та. Жақсы ақша көтересің. Сәлем. Мен сені күтіп тұрмын ғой. Лолаға анағаның қарағанда оңай жүкті емес сияқтысың ғой сен. Ернияз, Қайсарды қайта қайта ұялтпасаңшы. Кешірім сұраймын. Кеттім. Жұмыс туралы сосын сөйлесеміз. Мына жер қабырық болып кетті иә. Қыдырып кетсек қалай? Иә. Қыдырып кетейік. Жүр енді. Құрыққа түстің ба? Айдос аға! Қалайсыз? Жақсы. Өзің қалайсың? Жақсы. Рахмет сізге, келгеніңізге. Мұнда тұрған не бар? Сен маған, мен саған көмектестім. Онда не бар? Аурухана ғой. Аурухана? Иә. Сіз сияқтылар демдейді. Мен сияқтылар деген кімдерсің бе? Ойын құмарларды айтып тұрмын. Ойын құмарлар? Сонда ауру демдегенде емдей ме? Емдегенде қандай? Барар ма едіңіз? Барар едім. Егер шынымен де ауру дем дегенде емдесе, барар едім. Шаршып кеттім. Құтыла алмай жүрмін. Мен бар ғой бірінші. Мынандай жерде. Құмар ойындарын жаным алғандарды емдемедім. Менде бәрі қалай басталмайды емес. Қалай басталды? Он екі дастархан дейді. Қанша адамнан? Алты адамнан. 12-ші дастархан. Әлияның класстастары, курстастары, достар дейді. Мынаны алып тастаймын, тойға бірақ келсін. Әй, олай болмайды ғой. Мен шақыр дегенде, мен шақырмасам болмайды. 11-ші дастархан не дейді? Мүгілсім, Бақытбек, Әбділеш. Мына көршілер ғой. Бұлар тойға келсін. Ту, Айдос, қош. Шақырмаса болмайды. Көшақсы деген бар. Онда арзан тойханыз деңдер. Несе алсақ қайтеді? Тағы да несе аламыз бенде? Мен оны төле алмаймын енді. Такси болып істесе ақша қайдан табады? Әлия, қыздарыңды дұрыстап күйеуге де бере алмайсың ба? Түу, қой енді. Әкем деген қолынан келген істеп жатыр ғой. Компьютерді білмеген соң жұмыстан шығарып жіберді ғой. Қош сол компьютерді. Мен де білмеймін соны. Қайтесің енді? Мазамды алмаңдар. Бай болыңыз келе ме? Керек жерге келдіңіз. Несие болса, онда несие. Ты можешь, как я, тренироваться, работать, добиваться всего в своей жизни кровью и потом, а можешь сделать ставку. И победа доступная в один клик. Выбор за тобой. Тойда, бауырымның ақшасын істедік. Мә, ұялғанынан бар ғой, желдің астына кіріп кете жаздадым ғой. Майра мен әлі күнге шейін кешігін жоқ. Сіз тастап кетті ме? Жоқ, бірге тұрамыз. Бірақ бөлек-бөлек бөлмеде жүреміз. Мансұр, біз қазір ажырасатын жаста емеспіз. Сонда да ақша тігіп ойнап жүрсіз. Бар ғой ше, мен ана футболшыға бар ғой, қатты сендім. Соңға қарап бой түзедім. Ауыл болса сатып кеттім. Осы солар бар ғой, қарапайым адамдар бар ғой, осы футболшылар, атақты адамдар, жұлдыздар. Алдап кетеді да,
Е, оларға сенеді ғой, еліктейді ғой оларға. Сен бейтші маңыз. Ана аурухананың телефонын маған бер. Мен бір күнім олмасын айтып, бір күнім барарым. Аурухана емес, рехап деп аталады. Жай ма? Саған не болған? Жай іштеңе. Ғашық болып қалғаннан саумысың? Жоқ, жындысың ба? Үй, қойшы, тамаш. Таңертең еш қайда кетпе, бір жерге барып келуіміз керек. Қайда? Бір маман жайлы айтып еді. Сенің компьютер ойындарыңмен ары қарай не істейтінімізді шешеміз. Бармайын мен ешқайда. Онда сен ауылға қайтарам. Ойла. Алло. Алло, каке? Ақша жайлы сөйлесейін деп едім. Не болып қалды? Гонорарға келіспейсің ба? Жоқ, ақша санауды білеміз ғой. Мұнда біз келіскен көп болып тұр. Болашақта тындыратын жұмыстың ақшасы. Бірден істемесек болмайды. Бірден болғанда не екенін білсем болам? Ақша сындырғанда не екенін білесің. Қысқасы. Қайнатаң, араласып болса бол. Жақсы. Құрсасың ба? Жоқ. Құрысқанан түк өзгерді. Өзің ақша тігіп жүрсің бе, әлде біреу үйретті ме? Өмір бойы көзіме шығып өтесіңдер ме? Әкем анау, рехапқа жазды. Ол жақ тура хайуанаттар парк сияқты. Ойындама. Хайуандардан қашып кеттім. Айтса да, саған деген ұсынысым бар. Мүмкін араласпай қоямыз. Сен секілді үлгі тұтарлық бауырыңнан ақылдың дағын келмейді. Соны айтуға келдің бе? Айтарын айтып болдың ба? Мен жұмыстан шығып кеттім. Отыр. Не болғанын маған жасырмай айт. Менің кесірімнен адам қаза тапты. Тыңдап отырмын, айта беріңіздер. Телефонды қойып қойыңыз. Транзит есебіне болды. Как вы и сказали, сегодня утром открыли. Я поставила до завтрашнего обеда. Ертең Тимурұлы. Иә. Кешіріңіз. Булат Халимолдаұлы, сізді ескерттім деп еді. Бір кісі жұмысқа келіп тұр. Иә, кірсін. Yeah.